Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Атыраудағы эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді, дегенмен мамандар арқаны кенге салуға тым ерте екенін ескертеді. Себебі осыған дейін ауру санының күрт өсуі тұрғындардың сақтық шараларын қатаң сақтамауынан болған еді. Соңғы тәулікте 109 адамның ауру жұқтырғаны анықталды. Бұл көрсеткіш өткен аптамен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Облыста өкпесі қабынғандардың да саны күрт көбейіп кетті. Қазіргі өзекті мәселе осы болып отыр. Маусым айынан бері 122 науқас пневмониядан көз жұмды. Бүгінде 6000-ға жуық адамның өкпесі қабынған. Бүгінгі күнде біздің облыста 1170 инфекциялық, 783 провизорлық, 1986 карантиндік кереуетте жасақталған. Соған байланысты жаңағы сәуір айынан бастап жаңа инфекциялық көйкілердің бір санын 9 есе өсірдік, провизордық жаңа кереуеттердің санын 3 есе өсіріп, сондықтан бүгінгі күнде біздің Атырау облысындағы коронавирус індетіне сәйкес көптеген шаралар жасақталып жатыр. Сондықтан әрі қарай осы жағдайда жұмыс жасаймыз деп айтқымыз келеді. Шымкентте эпидемиологиялық жағдай тұрақты, науқастарға қажетті медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысының міндетін атқарушы Темірхан Варзелев мәлімдеді. Қазіргі шаһардағы жұқпалы аурулар ауруханасы маңында бұрынғыдай қарбалас жоқ. Жедел жәрдем көлігінің сәт сайын келіп жатқаны байқалмайды. Жергілікті дәрігерлер штаттық режимде жұмыс істеп, ауруханаға түскен кез келген пациентке сапалы медициналық көмек көрсетеді. Науқастар стационарға келіп түскен уақыттан бастап толық емдеу шаралары жолға қойылған. Қаланың бас дәрігерінің айтуынша, шаһардағы дәрі-дәрмек мәселесі шешілген. Шымкентке дәрі тасымалдаушы ірі 10 компания қажетті препараттарды жеткізеді. Бірнеше айға жететін қор жиналған. Сонымен қатар COVID-19 бірыңғай ақпараттық порталы жұмыс істеп тұр. Ғаламтор арқылы веб-порталдан қанша бос орын бар екенін білуге болады. Денсаулық сақтау басқармасы тұрғындарға қандай да бір ауру симптомдары білінсе, өздігінен ем қолданбай әуелі дәрігерден онлайн кеңес алу керектігін ескертеді. Обстановка в городе на сегодняшний день стабильная. Қалада жағдай тұрақты деп айталам. Ешқандай науқасты ауруханаға қабылдамау жайы орын алған жоқ. Жансақтау бөлімдерінде төсек орын жеткілікті. Тәулік бойы әр аурухана мен емханаға, провизорлық орталықтарға мониторинг жүргізілуде. Қарағанды облысында соңғы аптада жедел жәрдем қызметіне жүгіну мәселесі 3 есеге дейін қысқарды. Ал коронавирус жұқтырған науқастардың 60% толық сауығып шықты. Жағдай күрделі болған Қарағанды мен Теміртау қаласында да жедел жәрдем бригадасын шақыртудың 3 есеге азайғаны байқалады. Мамандардың ахуалды ақырындап қалыпқа келе бастаған қуантып отыр. Індет жұқтырған науқастарға арналған 5000-ға жуық орынның 50% бос. Себебі соңғы уақытта емделіп шыққандардың саны көбейген. Бұрай бұрын алсақ, тәулігіне 2,5-3 мыңға дейін шақырып сөйтін. Бүгінгі күнде кеше 680 шақыру болды. Азайды біз осы Қарағанды өз басында, сосын Теміртау, Балқаш, осы қалаларда. Енді ауыл жерлерде да шамалы қазір шақырулар. Қостанайда қайта жарақталған жедел жәрдем көліктері өңірлерге аттанады. Бір апта бұрын құрастырыла бастаған техникаға сұраныс жоғары. Бірден 200 медицина машинасына тапсырыс түскен. Айта кетерлігі, Қостанай автозауыты денсаулық сақтау министрлігінің техникалық талаптарын ескеріп, көлікті толықтай қажетті медициналық санитарлық құралдармен жабдықтауға кіріскен еді. Ақшам көліктері тар жолдардан тез өтіп, науқастарға жедел жетуі тиіс. Алдағы уақытта автозауыт арнайы техника өндірісін кеңейте түсуді жоспарлап отыр. Қызылордада тұрғындардың эпидемиологиялық ахуал және денсаулық сақтау саласына қатысты сұрақтарына жауап беретін кол орталық іске қосылды. Жастар денсаулық орталығы жанынан құрылған жедел ақпараттық қызмет тәулік бойы жұмыс істейді. 14 қызметкер қоңырау шалушылардан бөлек әлеуметтік желі арқылы да сауалдар қабылдап, кері байланыс орнатады. Қазіргі таңда қызылордалықтардан көбінесе ПТР анализ тапсыру тәртібі және COVID-19 жұқтырудың алғашқы белгілері мен таралу жолдары жөнінде
сұрақтар түсіп жатыр. Тұрғындар бірінші алғашы медициналық қандай көмек көрсетілу бойынша сұрақтар алуға болады. Сосын әр қандай дәрілерді қай жаңағы дәріханалардан табуға болады, қандай дәрілер тегін беріледі, қандай медициналық көмек тегін беріледі, осы қай көлемде беріледі, осындай сұрақтарға өздерінің жауаптарын алады. Таразда індетке шалдығып аурухана керуетіне таңылғандарға ыстық ас таратылып жатыр. Кәсіпкерлердің бұл бастамасы 5-ші күні де жалғасын тапты. Бұл жолы облыстық көп салалы ауруханадағы емделушілер қамтылып, 350 адамға тамақ таратылған. Шілденің басынан инфекциялық стационарға айналған ауруханада қазір 230 науқас жатыр. Оларға 100 ақ халатты маман ем-дом жасайды. Алдағы күндерде өңірдегі ауруханаға түскен емделушілерге қолдау көрсетіледі. Күнделікті көмек келіп жатыр, дәрі-дәрмек бізге, дәрі-дәрмектің бәрі түсті. Осы мониторинговый топтар келіп, тексеріп жатыр, көріп жатыр, қоймада бар, дәрінің бәрін науқастар алып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігі таратқан ақпаратқа сай, елімізде тағы 1685 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Жалпы Қазақстанда індеттің ілмегіне ілінгендер 75 мыңнан асты, 46790 адам емделіп шыққан. Қауіпті індеттен 610 науқас көз жұмды. Ведомство құрбандар бойынша статистиканы аптасына бір рет жаңартып отырады. Шетел жаңалықтарынан бірер ақпар. Еуропалық одақ орталық Азия елдеріне коронавируспен күресу көмек бойынша жаңа жобаны қолға алды. Еуроодақ өкілдерінің айтуынша, жоба бойынша басты көмек Қазақстанға бөлінеді. Жалпы шара аймақтағы індеттің салдарымен күреске және өңір елдерінің денсаулық сақтау жүйесінің тұрақты дамуын қамтамасыз етуге бағытталған. Коронавирус пандемиясы әр елдің ұлттық денсаулық сақтау саласы қаншалықты әлсіз екенін және мұндай төтенше жағдайға қарсы шараларды қайта қарау керектігін көрсетіп берді. Сондықтан осы бағдарлама аясында қажетті дәрі-дәрмек, құрал жабдықтарды берумен бірге зертханалар мен ауруханаларға да түрлі көмек көрсету көзделіп отыр. Еуроодақтың бұл бағдарламасы үш кезеңнен тұрады. Алғашқы сатыда көмекке өте мұқтаж елдерге көрсетіледі. Ал індеттің таралуы бәсеңдеген соң қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі. Індеттің екінші толқынында дайындық шаралары. Үшінші кезеңде аймақ елдерінің денсаулық сақтау жүйелерінің өз жұмысын тұрақты әрі тиімді жалғастыруына қолдау көрсету жоспарланған. Ақшта коронавирусқа қарсы екі вакцинаны соңғы клиникалық сынақтан өткізу басталады. Ақ үй басшысының айтуынша аталған екі екпеден бөлек тағы төрт вакцина соңғы сынақ кезеңіне жақындап қалған. Билік дайын болған екпелерді әр аймаққа жеткізу жолдарында алдын ала ойластырып қойғанын айтып отыр. Екі вакцинаны сынақтан өткізудің соңғы кезеңі қалды. Біз мұндай нәтижеге өте қысқа мерзімде қол жеткіздік. Баяғыда екпені дайындауға көп уақыт кететін еді. Дайын болған екпелерді қолдануға бірден рұқсат етіледі. Ақштың әділет министрлігі екі қытайлық хакер америкалық компаниялардың компьютер желісіне еніп, коронавирусқа қарсы екпе туралы мәліметтерді ұрламақ болды деп мәлімдеді. Бұл хакерлердің Қытайдың құпия қызметімен байланысы бар. Алайда олардың іздеген мәліметтерін алған-алмағаны белгісіз. Ақш билігі осыған дейін Ресей барлау қызметімен байланысы бар хакерлер тобы да зерттеу орталықтарындағы вакцинаға қатысты мәліметтерді ұрлауға талпынды деп айыптаған. Доминикан Республикасында бүгіннен бастап комбинаттық сағат енгізіледі. Оған коронавирустың тез таралуы себеп. Комбинаттық сағат 20 күнге созылады. Соңғы мәлімет бойынша елде індет жұқтырғандар саны 54 мыңға жуықтаған. Жалпы Латын Америкасының төрт елі коронавирусқа шалдыққандар саны бойынша әлемнің ондығына кіріп отыр. Ел жаңалықтарына ойысайық. Ертіс өңірінде демалыс күндері үш адам суға кетіп ажал құшты. Санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты жағажайлар жабылғанына қарамастан өзен көлдердегі демалушылардың қарасы көп. Тұрғындарға ескертулер де, айыппұлдар мен санитарлық дәрігердің қаулысы да кедергі емес. Тақырыпта Ақмарал Есімханова тарқатады. Нашли труп
откачивают. Полчаса назад утонул. Бұл демалыс күндері түсірілген бейне жазба. Ер азамат судың құрбаны атанып ажал құшты. Соңғы бірнеше күнде өңірде үш азамат суға батып кетті. Қайғылы жағдайлардың барлығы рұқсат етілмеген жерлерде тіркелген. Құтқарушылар дабыл қағуда. Жұмыс кестелері күшейтілген режимге көшірілгеніне қарамастан, ескертуден басқа шара жоқ. Павлодар қаласын алсақ, ол Усолка су айдыны сол жақ жағалауы, одан кейін Грибной канал дейді, Затон, Зеленая роща манайы, Есік көпірдің қасы сол жағы, оң жағы Есік көпірдің, одан кейін мына жылы ағын дейді, сол жер қауіпті жерлер, одан кейін Ақсу қаласында ескі мұнай базан манайы бұрынғы өзен бекеті болған жерден қауіпті. Екібастұз қаласының маңайында бар қауіпті жерлер. Қауіпті жерлер көп. Рейдтер, түсініктемен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ тыңдаған кісілер жоқ. Көп тыңдамайды. Жолматыр, міне кеше де бір қайғылы оқиға тіркелді. Жас азамат рұқсат етілмеген жерде шомылып көз жұмды. Қазіргі уақытта сүңгуірлер тобы адам денесін іздестіру үстінде. Бұл жерде қауіпті әрі шомылуға болмайтын аумақ. Қазіргі уақытта Ертіс өңірінде ресми түрде ашылған 33 жағажай бар. Дегенмен облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес бұл жерлерде шомылуға рұқсат етілмеген. Бұл облыс орталығындағы ең ірі жағажайлардың бірі. Бір қарағанда тұрғындар ережені сақтап суға шомылуды қойған сияқты. Дегенмен қазіргі уақытта олардың көбі бейресми жағажайларда демалуда. Хочу напомнить, что здесь пляж, закупаем место запрещенное. Мы не купаемся. А, вы не купаетесь? Нет, чисто пикник, потом остался. Загораем. Можете посмотреть, у нас пикник. Біз шомылып жатқан жоқпыз. Тек жағалауға демалуға келдік. Серуен құрып балаларымызбен бірге. Карантин ғой, шомылуға болмайтынын білеміз. Өзен жағалағандардың көбі осылай ақталады, десе де құтқарушылар олардың сөзіне сенбек емес. Мамандардың айтуынша, қазіргі уақытта карантин шеңберінде түсіндіру жұмыстары қашықтан жүргізіледі. Бірақ нәтижесі шамалы. Апта ыстықта павлодарлықтарды тоқтату қиын. Ата-аналарының қарауынсыз жүрген балалар да көп. Біз енді шомылмаймыз, рас айтамыз. Енді ата-аналарымызбен келеміз өзенге. Кешіріңізші. Облыста маусым айынан бері 5 адам суға кетті. Рейдті шаралар бұрынғыдан көптеп ұйымдастырылды. Бүгінгі күнге дейін су жағасында ішімдікке бой ұрған 200-ге жуық адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Рұқсат етілмеген жерде шомылған 173 тұрғынға да айыппұл салынды. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар. Қостанайлық кәсіпкерлер үшін қала орталығынан жер телімін алу қол жетпес арманға айналғандай. Ойын алаңдарын, сауда орындарын ашуға жергілікті әкімдік тежеу болып отыр. Оның себебін жер телімі тек аукцион арқылы беріледі деп түсіндірген. Кәсіпкерлер бұл талапты да орындауға дайын, алайда атқарушы билік бәсеке сауданы өткізуді созбаққа салып келеді. Бұл Қостанайда біраз жылдан бері көтеріліп келе жатқан мәселе. Аймақтық кәсіпкерлер палатасына шағымданып келгендердің саны аз емес. Кейбіреулер амалдап жолын тапқанымен көбісі жеке ашу үшін ұлтарақтай жерге зар болып жүр. Соңғы үш жылда бізге шамамен 20 бизнес құрылымдарынан шағым келіп түсті. Қалалық әкімдік не үшін олардың өтініштерін қанағаттандырмай отырғандығын түсінбейді алмыз. Украинаның Луцк қаласы. Кешірім сұраймын, қазір арнамызда жарнама, аз уақыттан соң қайта жолығамыз.
Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Украинаның Луцк қаласында 12 сағат бойы кепілде болған тұрғындар босатылды. Қылмыскер ұсталды. Зардап шеккендер жоқ. Украинаның қауіпсіздік қызметі осылай деп хабарлады. Бейбіт тұрғындарға шабуыл теракт ретінде тіркелді. Айта кетейік, сейсенбі күні қаруланған ер адам қоғамдық көлікке баса көктеп кіріп, 20 бейбіт тұрғынды кепілге алған. Ол өзінде жарылғыш зат пен қару бар екенін айтып, журналистермен тілдесуді талап еткен. Қылмыскер 44 жастағы Максим Кривош есімді азамат. Тәртіп сақшыларына өзін Максим Плахой деп таныстырған, екі мәрте сотталған, 10 жылдай темір торда отырған. Украина президенті Владимир Зеленский қылмыскердің талабын орындап, Фейсбукке бейне үндеу жариялады. Содан соң қылмыскер алдымен үш жолаушыны босатты, кейін біртіндеп кепілдегілерді жібере бастады. Тәртіп сақшылары қаскөйді бірден тұтқындады. Бізге жарақат алғандар туралы хабар келіп түсті. Қылмыскерден зардап шеккендер мен жүкті әйелдерді босатуын талап еттім. Ол ешкім жарақат алмаған айтты. Содан соң үш адамды босатқан соң бейне үндеу жариялайтын болып келістік. 30-40 минуттан соң барлық кепілгерлерді босатып алдық. Е, бірден шабуыл жасап қылмыскерді ұстауға болатын еді. Бірақ маған бейбіт тұрғындардың қауіпсіздігі маңызды. Суданда осы елдің бұрынғы президенті Омар әл-Башириге қатысты сот ісі басталды. 76 жастағы экс-президентке 1989 жылы үкіметтік күшпен құлатуды ұйымдастырды деген айып тағылып отыр. Сол кездегі мемлекеттік төңкеріс нәтижесінде Омар әл-Башири билік басына келген. Осыдан кейін ол Суданда 30 жыл басқарып, тек 2019 жылы ғана биліктен кетірілген еді. Суданның бұрынғы президентіне қатысты көптеген тергеулер жүріп жатыр. Мысалы, 2019 жылы Гагадағы халықаралық қылмыстық сот әл-Башириге 2013 жылы Дарфур аймағында геноцид жүзеге асырды деп оны ұстау туралы шешім шығарған. Алайда Суданның жаңа билігі оны халықаралық сотқа беруден бас тартқан. Сирияда өткен парламенттік сайлауда басымдыққа Башар Асадтың партиясы ие болды. 2011 жылы азаматтық соғыс басталғалы бұл елдегі үшінші сайлау. Сайлау үкіметтің 70%-тік бақылауындағы Дамаск қаласында өтті. Сирияда 9 жылдан бері әскери қақтығыс жалғасып келеді. Башар Асадтың режиміне қарсы түрлі ұйымдар мен лаңкестік топтар бар. Осыған дейін қақтығыстардан 380 мың адам көз жұмған, елден кетуге мәжбүр болған миллиондаған сириялықтар сайлауға қатыса алмады. АҚШ пен Еуроодақ басшыларына бірден бірнеше әуе тасымалдаушы компаниялар өтініш айтты. Олар әлем бойынша әуежайларда коронавирусқа тестілеудің ортақ бағдарламасы болу керегін ұсынды. Осылайша тоқтап тұрған халықаралық рейстерді қайта іске қосуға болады деген хатта. Мысал ретінде Франкфурт әуежайы сөз етілген. Ондағы ғимаратта 3-4 минутта тест тапсырып шығуға болатын зертхана орнатылған, құны 59 евроны құрайды. Нәтижесі 6-8 сағатта дайын болады, ал эксперт тест қымбаттау 139 евро. Нәтижесін 3 сағатта білуге болады. Жаһанды әбігерге салған COVID-19 пневмониясына байланысты қазір әуе жолына шектеу қойылған. Калифорнияда шаштарашылар енді ашық аспан астында жұмыс істейді. Бұл жергілікті губернатордың талабы. Штатта кеселдің өршуіне байланысты жаңа шектеу шаралары енгізілді. Ал бағынбаған кәсіпкердің жұмысы тоқтауы мүмкін. Ең қызығы, бұл бастама тұрғындардың көңілінен шығып жатыр. Калифорния штатында коронавирус жұқтырғандардың саны 410 мыңға жетіп, 7881 науқас кеселдің құрбаны болды. Бізді екінші мәрте қайта жауып тастады, бірақ мүмкін болса ашық аспан астында жұмыс істеуге рұқсат берді. Онсыз да алдын ала екі ай жұмыссыз отырдық. Сондықтан барынша қолдан келгенін жасап жатырмыз. Маған қатты ұнады. Сыртта күн түсіп тұрады, адамдар әрі бері жүреді, іште отырғаннан жақсы. Негізі қызмет көшеден үнемі көрсетілсе екен. Халықаралық ғарыш станциясындағы екі америкалық ғарышкер тағы ашық кеңістікке шықты. Олары Крис Кэтсиди мен Роберт Бенкен. Ғарышкерлер бұл жолы халықаралық айлақтың корпусына станциядан газдың шықпауын қадағалайтын роботталған қондырға орнатты. Қазір халықаралық ғарыш станциясында аталған екі ғарышкерден бөлек Даглас Херли есімді тағы бір америкалық маман мен ресейлік ғарышкерлер бар.
Құрметті көрермен, жаңалықтар реті осындай, жақыныңызға жанашыр болып, санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтауға шақырамыз. Қоғамдық орындарда маска тағып, арақашықтық сақтап жүріңіздер.